Сәлем, сәлем, достар! София мен Альфияның каналына қош келдіңдер. Бүгін қайда барамыз, қыздар? Тум Тум Сахурдың үйіне. Тум Тум Сахурдың үйіне барайын деп жатыр ғой. Таяқ алып алдық уже қолдарымызға. Ана жолы қараңғыда бардық, енді кішкене жарық қой қазір. Енді қараңғы батайын деп тұр, иә? Жарық кезде. Иә, ай шыққан уже. Жарық кезде барып алайық, иә? Иә, кеттік, тез барайық. Достар, біздер Тун Тун Сахурдың үйіне келдік. Мама. Қараш, жарықта вообще қорқынышты екен ғой. Қараңғыда қорқынышты ма деп ойласақ, міне, ана жолғы есігі мынау. Альфия, мұнда кеш. Альфия уже Тун Тун Сахурды ұрайын деп жүр ғой. Жүр тез. Жүр, қайда баратсың? Мама, неше есігі бар, қараңдар. Бір, мына жақта есік жауып тастаған. Терезелер көп, бірақ барлық терезелер жоқ қой. Мама, қорқынышты. Қыздар, не істейміз? Қайтайықшы. Үйіне кірмеймін мен, қорқамын. Қыздар, қайтайықшы. Қорқып жатырмын мен. София, София, қайтайықшы, өтініш. Тун Тун Сахур шығып қалса, кетеміз. Тун Тун Сахур үйіне келмеген ғой әлі. Мама, жүр, жүр, кеттік. Қорқынышты. Жүр, қашып кетейікші. Міне, мынау есігі Тун Тун Сахурдың. Осындай решеткамен, темірмен қаптап қойған ғой, адамдар кірмесін деп. Мама, қарашы, қандай қорқынышты есік. София, Альфия, қайтыңдар, қорқынышты. Қорқамын мен. Қара, біреулер кірмекші болған ғой, есік тартқан, міне. Мама, құлыптап қойған. Тамақ ішінде. Тун Тун Сахурға тамақ беріп не істейсің? Ол деген жаман ғой, злой ғой ол деген, ұрады ғой бізді. Бізді көрсе, қуады, ұрады. Қыздар, қайда бара жатсыңдар? Қайтыңдар, болды, қорқынышты мына жер. Мама, орман ғой мынау. Ужас, қара, мына орманда жасайды екен ғой Тун Тун Сахур деген. Мама, қараңдар, терезелерінің ешқайсысы жоқ, темірмен қаптаған. Міне, Тун Тун Сахур деген ағаштан жасалған ғой. Мына ағашты кесіп жасаған сияқты. Қара мына ағашқа. Мама, жүріңдерші, бол бол, тез, тез болшы. Жабық күнік. Мына арқасындағы үй ғой. Міне, мына ағаштан жасалған ғой Тун Тун Сахур. Кесіп, кесіп ағашты біреу жасаған сияқты Тун Тун Сахурды. Қайтайықшы үйге, болды, қорқып жатырмын мен. Мына жер деген қорқынышты ғой, қыздар. Қазір біреу міреу келіп қалса, қайтеміз? Тун Тун Сахур келіп қалса, қайтеміз? Жүр, қайтайықшы үйімізге. Бұл, жүгір, тез, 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 тез жүгір. Тун Тун Сахурға гүл тастап кетпейсіңдер ма? Есігінің алдына тастап кетеміз ба? Давай, Тун Тун Сахурға гүл береміз. Кәне. Мама, Тун Тун Сахур. София, ай, Альфияш, Софияш, Тун Тун Сахурға гүл тастап кетіңдер біреу біреуден. Мәз болып қалсын, иә? Öyle bir şey çizmeyeceğim. Иә, бізге тиіспейді, берейік та бір гүл. Жоқ, мама, кеттік. Ана жаққа қайта барам. Ту, қыздар, бармай ақ қояйық та, болды ғой. Қазір келіп қалса, не істейміз Тун Тун Сахур? Ойбай. Жарайды, онда бір рет барайық та, сосын қайтамыз бірден, жарай ма? Көріп қоймасын ана жолғыдай. Ана жол бізді көріп қойды ғой, ізімізден қуып, масқара болдық қой. Мә, Сәпекош, қара, Тун Тун Сахур мен акула билеп жатыр ғой. Акула ма? Немене ол, кім ол, танымаймын мен. Ужас, біздер үйінде, біздер кетіп қалған шығар деп ойласақ, үйінде екен ғой. Мама. Сапикош, мыналарың деген кәдімгідей кайф қылып, шай ішіп, музыка айтып ойнайды екен ғой, кәдімгі адамдар сияқты, иә. Мама көріп қоймай тұрғанда зытайық үйімізге қарай, иә ма? Кәне, бір көрейік та, қайтадан не істеп жатыр. Бізді көріп қоятыр. Жүгір, қашамыз, жүгіріңдер, жүгір, жүгір. Қайтадан көріп қойып, ұсталып қаламыз анау жоғыдай. Жүгір, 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 Альфиш. Қаштық, қыздар, қаштық, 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 қыздар. Альфия, босай. Мама, мынау Том Том Сахур ішіп алған ба, не істеп жатыр? Билеп жатыр ғой мына Том Том. Біздерді қуама десек, ішіп алыпты ғой бүгін. Екош, Том Том Сахурға қараса, ішіп алған, билеп жатыр Том Том Сахур. Бар, кеттік енді. Том Том Сахур не істеп жатыр? Мына билеп жатыр ғой, ішіп алған, бізді танымай жатыр. Жүр, қашайық енді. Терезелерінен қарайықшы, кәне, балдар бар ма? Di colpa mi fa male dentro. Tutto è così buio. La polizia is going to come for me, mi amor. Fa da Gucci tutti i frutti. No, no, no. The Ке, қараса, не тұр ғой, көрініп жатыр ғой, билеп жатыр бәрінде. Бір, екі, үш, төрт. Қыздар, кеттік, тез, тез қайттық үйге, тез жүгіріңдер, жүгір, тез, тез жүгіріңдер. Жүр, қазір көріп қояды бізді. Балаларды тістеп алған, қыздарды тун. Мама, Тун Тун Сахурдың балдары көп екен, иә. Қайттық үйге, тез, тез жүгір, жүгір. Достар, біздер үйімізге келе жатырық, үйге келдік уже. Достар, біздер Тун Тун Сахурдың үйінен қашып кеттік тағы да. Тун Тун Сахур ішіп алған екен, иә, Софияш? Қасында еще капучино ма еді, аты кім еді? Жоқ, ана акула атты кім еді? Давай, давай. А, сол жүр ғой, короче, акула ма, бірдеме, атын білмеймін. Комментарийға жазып кетіңіздерші, кім еді аты, акуланың аты? Оның аты Давай, давай. А. Оның аяғында көрсетіп жүрді, шығып шығып жүрді. Да. В общем, біздер Тун Тун Сахурдан қашып кеттік, бізге ештеңе болған жоқ, үйге кіріп жатырық. Осымен видеоны аяқтаймыз, иә. Каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер, достар.